Шығыс Қазақстан облысы Жарма ауданы Шар қаласы Петр Григорьевич Карелин атындағы 3-ші А сынып оқушысы Мұбарак Айгүлмін. Петр Григорьевич Карелин атындағы орта мектебінен 3-ші А сыныпынан оқушысы Құмакүсен Факисан. Күн мен ай етекесі. Өткен заманда біреудің Айсұлу және Күнсұлу деген екі қызы болыпты. Екеуі де теңдесі жоқ сұлу екен. Бірінен бірі асқан сұлумын деп, бірімен бірі үнемі ұрысысып, жиі-жиі жандандасып қалады екен. Бір күні іс тігіп Күнсұлу отырған жанындағы Айсұлуға тиседі. Сенім мен сұлымын. Дейді. Ал Айсұлу болса? Жоқ, сен сұлу емесің, мен сұлымын. Деп таласады. Ақыр аяғында бұл талас үлкен шатаққа айналады. Ызақсып, әбден ашуланған Күнсұлу өзіне қарсы келіп отырған Айсұлудың бетін тырнап алады. Күнсұлу тырнағының ізі Айсұлудың бетінде өшпестей болып қалады. Міне содан бері Айсұлу жұрттан ұялып тек түнде ғана тысқа шығады екен. Ал бейбастықтығынан қатты ұятқа батқан Күнсұлу түн қараңғылығында бұғып жатады екен. Содан бері Айсұлу мен Күнсұлу біріне бірі көрінбейді.